Саламатсыздарбы балалар. Қазақ тілі пәні 17-ші сабақ. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мәтіннің тақырыбы және мәтіндегі негіз ой. Көркем мінез деген не? Бүгінгі сабақта мәтіннің тақырыбы мен негізгі ойын анықтайтын боласыңдар. 10-шы жаттығу мәтінді оқып ат қой. Шоқыны өрлеген соқпақ ап-анық еді. Бара-бара өше бастады. Қой тастар көбейді. Арасында құбыжық тығылып жатқандай сұсты. Мені биіктен көру маңайдың меңіреу тыныштығы алаңдатады. Мұндайда қайдағы еске түседі екен. Апамның қасқырлар апамның терең шатқалдарға қазады дегенін ойлап денем қалтырады. Кейін қайтсам ба екен? Айтайын десем намыс жібермейді. Балалар естісе ұят болады. Көзімді көлегейлеп аспанға қарадым. Арқан бойы көтеріліп, енді біраз жүрсем шоқының басына шығатын сияқты. Шәкен Күмісбаев. Мәтінді оқып ат қой дейді. Өзің таңдаған мәтін атауын сыныптастарыңның қойған атауларымен салыстыр. Кімнің қойған атауы ұнады, неліктен ұнағанын түсіндір дейді. Мәтінді бойымды билеген қорқыныш деп атадым. Оқы, мәтіннің тақырыбына сәйкес келмейтін сөйлемді тап. Осы сөйлемді алып тастап, мәтінді тақырыбымен бірге көшіріп жаз. Ердос. Ердостың атасы Шопан. Бірде атасының қызуы көтеріліп жатып қалады. Адамның қызуы көтерілген кезде дәрігер шақыру керек. Шашқан шөпті лезде тауысқан қойлар маңырай бастады. Атасының тынышы кетті. Ауырғанына қарамай киініп сыртқа шықты. Қорада мал да, ерттеулі ат та жоқ. Ол өсіп тұрған гүлді үзіп алды. Қарт алысқа көз салды. Малды өріске айдап бара жатқан немересін көрді. Ол Ердос еді. Балдырған журналынан. Мәтіннің тақырыбы оның қысқаша атауы екенін дәлелдеңдер дейді. Ал алдымен біз сәйкес келмейтін сөйлемді алып тастап, мәтінді көшірейік. Ердостың атасы Шопан. Бірде атасының қызуы көтеріліп жатып қалады. Атасының тынышы кетті. Ауырғанына қарамай киініп сыртқа шықты. Қарт алысқа көз салды. Малды өріске айдап бара жатқан немересін көрді. Ол Ердос еді. Оқы дейді. Күздің қай айының аты көп нүктемен берілген дейді. Күздің қай айының аты көп нүктемен берілген. Бұл жерде күз айы деп алсақ болады. Күз айы немесе қараша айы, қыстың хабаршысы. Күз айында жердің топырағы тоң болып қатады, қара суық күшейеді. Су бетіне қабыршақ мұз қатады. Қара суық күшейеді. Күн қысқарып түн ұзарады. Кей жерлерде қар басады, кей жерлерде жауған жаңбырдың аты қарға айналады. Қандай сөздер мен сөз тіркестер күз айының атын табуға көмектеседі дейді. Мәтінге ат қойып көшіріп жаз. Мәтінге күз деп ат қойық және қыстың хабаршысы, қатады, қара суық, мұз қатады, түн ұзарады, жауған жаңбыр, күн қысқарады деген сөздер бізге мәтін атауын табуға көмектеседі. Өлеңдерді оқы, олар қандай тақырыпқа жазылған. Жүгеріде яппақ, ұстап көрсең қаттақ, су болып өріп кетеді, қойсаң тығып сақтап, сатыр-сұтыр етеді, шекеңе тисе өтеді, ауызға салсаң лезде, кәмпиттей еріп кетеді, төбемізден төнеді, төбемізден төгеді, табиғаттың маржаны тіптен еткен көп еді, табанымды жаралап, сердім жарды жағалап, сізер едім монша қып, еридіні жаман-ақ Несіпбек айтып. Автор өлеңді қандай көңіл күймен жеткізген? Мұндай көңіл күйді сезінуге қандай сөздер көмекке келді? Өлеңді оқу барысында осы көңіл күйді беруге тырыс. Біріншісі бұршақ тақырыбына арналған, яғни біздегі берілген екі өлеңнің біріншісі бұршақ тақырыбына арналған, ал екінші өлең жаңбырға арналған. Автор өлеңді табиғаттың ғажайып құбылыстарын сипаттайтын айрықша сөздермен ерекше көңіл күймен жеткізген.
Қалай ойлайсың, төмендегі атпен берілген мәтіндерде не туралы айтылады? Олардың мазмұны бірдей ме, әлде әртүрлі ме? Күз, күзгі дала, күзгі еңбек, күзгі орманға саяхат, күздің қызықты бір күні өзіңе ұнаған тақырыппен мәтін құрады дейді. Күз бұл өте тамаша мезгіл. Күз мезгілі адамның көңіл күйі секілді құбылмалы болады. Бірде жаңбыр жауып жатса, енді бірде күн ашық болып тұрады. Күзде оқушыларға сабақ басталады. Күз мезгілінде жапырақтар сырғайып, айнала алтын түске айналады. Ал құстар жылы жаққа ұшып кетеді. Мен күз мезгілін ұнатамын. Ал балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Алдағы сабақтарымызды жіберіп алмас үшін арнамызға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз.